Ассалаумағалейкум, құрметті серіктестер! Тағы да бір объектіге келдік. Мына объекттің оң жағына гипстен жасалған, мына ыдыс жасалған, мына гипстен жасалған. Мынаның бәрі полиуретан емес, гипс, мына таза. Және мына туалеттің ішін 910 дейтін панельмен жасалған. Бұл панель гипс емес, мыналар, міне, олар гипс емес, олар кәдімгідей полиуретан полимер материал. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қатты, тырнақ кірмейді. Ені 18, биіктігі 3 метр болады бұның. Осындаймен осылай етіп туалеттің ішін қаптап шығуға болады. Себебі мына жерде туалет тұрады да. Өздеріңіз көріп тұрғандай, өте әдемі. Бетін краскілеуге де болады, бояу жақпауға да болады. Дәл сол сияқты мына жаққа да осылай жасалған, әдемі шыққан. Өздеріңіз көріп тұрғандай, үстін уголокпен жауып жібересіздер. Және менің каналыма жазылыңыздар, лайк басыңыздар, сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар.